Мемлекет басшысының тапсырмасына сай 2025 жылдың соңына дейін елде заманауи үлгідегі 217 мектеп салынуы тиіс. Бұл жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында іске асырылмақ. Қадағалаушы ретінде Самұрық Қазына қоры бекітілді. Жобаны іске асыру қалай жүріп жатқанын Самұрық Қазына Construction акционерлік қоғамы басқарма төрағасының бірінші орынбасары Ғабит Малғаздаров мырзадан білсек. Ғабит мырза, кеш жарық, бізді жақсы естіп көріп отырсыз ба? Иә, кеш жарық. Жақсы, Ғабит мырза, мына жоба жоспар бойынша жүріп жатыр ма? Иә, бұл мемлекеттік басшының тапсырмасына сәйкес пилоттық ұлттық жоба жайлы мектеп деген осының аясында 208 мектеп салып жатырмыз Самұрық Қазына Construction арқылы. Өйткені 217 мектептің 9 мектебі жергілікті атқарушы органдармен сатып алу тәсілімен және де мемлекеттік жекеменшік әріптестік механизмін арқылы салынып жатыр. Сол 208 мектептің қазіргі таңда 35 мектепін тапсырдық. Ол деген 88600 оқушы орны екі ауысымды, және де жылдың аяғына дейін 75 мектеп тапсыру жоспарлануда, қалған 98 мектепті келесі жылы тапсыруға орындап жатырмыз. Жақсы, мына 217 мектептің қаншауы қалада, қаншауы ауылдарда салынатын болады? Иә, бұл Самұрық Қазына Construction арқылы 208 мектептің салынып жатқаны 40% ауыл мекенде салынып жатыр. Бұл деген 120 400 орын оқушы орны сол ауылды мекенде салынып жатыр. Жаңағы тапсырған 35 мектептің ішінде 15 мектебі сол ауылды мекенде салынған. Мына жайлы мектептің ерекшелігі неде? Бірінші атап өтетін ол, мынау жай қарапайым мектептерді қарағанда 20%-дан астам көлемі үлкен. Мысалы 600 орындықты алсақ, 600 орындық 6600 шаршы метр, ал жайлы мектеп 8500 шаршы метр. Ол бірінші жаңа айырмашылығы көлемі үлкен. Екінші айырмашылығы бұл мектептердің техникалық жабдықтауы. Техникалық жабдықтауы дегеніміз, бұрынғы мектептерді қарасақ 6% жабдықталатын. Бұл директор мектептері келіп, жаңағындай өздерінің оргтехникасы бар, компьютері бар, сосын интерактивный панельдер бар, бәрін сатып алатын. Бірақ қазір біз толығымен жабдықтауды осы мектепті қарастырдық. Жайлы мектептерде 20%-дан астам техникалық жабдықтауы қарастырылған. Және де үшінші айтып кететін, бұл STEM лаборатория, жаңағындай коворкингтер бар, хореографиялық залдары бар. Бұл бұрынғы мектептерден қарағанда қарастырылмаған. Спорт залдары, мысалы үшін, спорт залдары да үлкейтілген. Қазір мысалы қазір 7 орындық мектептер бар, 300 600 900 сол орындықтарда тек қана бір ақ спорт зал болған. Ал қазір жайлы мектептерден 4 спорт залға дейін барады. Екі үлкен, екі кішкентай. 2000 орынды қалсақ, мысалы Астана қаласында мектепті тапсырдық. Қазіргі таңда балалар осы 4 спорт залмен енді орналастырып жатыр, жаңағы спортпен айналысып жатыр. Жақсы, мына жоба бойынша салынатын жайлы мектептердің барлығы бір типті ме, әлде айырмашылықтары бар ма бір-бірінен? Жоқ, айырмашылықтары жоқ. Ауылда салынды ма, әлде қалада салынды ма, бәрі бірдей жабдықталады, бірдей салынады. Жаңағы қасбеті де, ішкі құрылысы да, мынау кабинеттің орналасуы да бәрі бірдей, бір типтік жобада. 300 орындық болса, қалада салынса да, ауылда да тура сондай салынады, бәрі бірдей. Қандай айырмашылық? Иә, осы мектептерде қанша бала негізінен оқиды? Бұл мысалы бізде бір мектепте оларда 7 тип бар. 300 орындық мектепте 300 бала оқиды. 600 орындықта 600 бала. Солай бөлінген. 300, 600, 900, 1200, 1500, 2000, 2500-ға дейін барады. Жақсы екен. Бір ауысымда. Ал жаңағы 2000 орындықта, мысалы Астана қаласында 2000 орындық салдық мектепті, ол жерде 4000 бала оқи алады екі ауысымда. Жақсы екен. Мына құрылыс жұмыстарына енді қанша қаржы бөлінді, ол қайдан алынып жатыр? Бұл несі, бұл ұлттық жоба болғаннан кейін ұлттық қордан алынған қаражат. Жалпы бұл жұмыстың жалпы сомасы 1.4 триллион теңге. 2023-те 500 миллиард бөлінді, ол толығымен игерілді. Қазір осы 24-ші жылға 633 миллиард қарастырылған, оның 300 миллиарды бөлінген. Сол 300 миллиардтан 97% игерілді, ал 2025-ке 290 миллиард қарастырылған.
Енді мына құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан компаниялар туралы айтып өтсеңіз, олар отандық компаниялар ма, жоқ әлде шетелдік мердігерлер тартылып отыр ма? Иә, әрине, бұл тек қана отандық біздің құрылыс компаниялары. Бұл іріктеуден өткен, бізде жаңағы мемлекеттік сатып алу рәсімдерімен бізде бөлек өзіміздің электрондық портал құрылды. Сол порталда тек қана жаңағы қаражаты бар, техникалық жабдықтауы бар, солардың компаниялары осы біздің Қазақстандағы құрылыс компаниялары таңдалған. Екінші атап өтетін жағдай, бұл ұлттық жобада жаңағы біздің үкіметтің қаулысымен қарастырылған. Бұл жабдықтаудың, жиһаз жабдықтау тек қана осы отандық өндірушілі болу керек. Былай жобаны алсақ, 90% құрылыс материалдары бүкіл отандық өндірушілер, ал мынау жабдықтауы 60-70%-ға дейін отандық өндірушілер осы біздегі мектептегі жабдықтауға қатысып жатыр. Жақсы екен. Ғабит мырза, бізбен хабарласып, өзіңіздің ой-пікіріңізбен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сіздіңізге сәттілік тілейік, аман болыңыз. Рахмет, сау болыңыздар.